Алматы метросының Қалқаман станциясының құрылысы келер жылдың наурызында басталады. Қалалық жер қатынастары басқармасы осылай деп отыр. Қазір әкімдік жер асты өткелінің 12-ші бекеті салынатын аумақтардағы жер телімдерін сатып алуда. Бұл жұмыстар жыл соңына дейін аяқталуы тиіс. Тақырыпты әріптесім Аршын Кемелжан тарқатады. Бүгінде Алматы метросы елістету қиын. Жерасты көлігі күніне 85 мың жолаушы тасымалдайды. Яғни қаладағы кептеліс тазайтудың бірден бір жолы. Метро құрылысының жобасы бір жарым жыл бұрын қайта қаралды. Наурызбай ауданында жаңа үйлер бой көтеріп, халық саны артқандықтан жерасты көлігі барлық базарына дейін жалғасады. Болашақта салынатын 4 бекеттің біріншісі Қалқаман. Ол Абай даңғылы мен Әшім көшесінің қиылысының маңына түседі. Бүгінгі күні Бауыржан Момышұлы бекетінен Қалқаман бекетіне қарай оңғылау жұмыстары жүріп жатыр. Әзірге дейін 300 метр туннель қазылды. Қазір құрылысқа қажетті жер телімдерін сатып алу жұмыстары жүріп жатыр. Содан кейін ғана бекеттің құрылысы басталады. Қазіргі уақытта метро құрылысын жалғастыру туралы қайта жасалған жоба мемлекеттік сараптамадан өтуде. Жаңа станциялар пайдалануға берілсе, қаланың батыс бөлігінен орталыққа жету анағұрлым жеңілдейді. Кептелісте мез болған тұрғындар да метроның аудандарына жақындай түскенін құптап отыр. Баратын жеріңе барасында ешқандай қиналым жоқ, барының түстің шықтың болды, жететін районым деді. Ал мынау енді машинамен жүру, анау мынау автобуспен жүру дейтін өте қиын ғой ол. Автобус иногда бывает. Автобустар кейде дұрыс жүрмейді, іші жолаушыларға толы. Метро ыңғайлы әрі жылдам. Мен болсам метроның аяқталған жерінде оқимын. Мен үшін өте ыңғайлы болар еді. Әрине, жақыннан бір жерден өтсе, Алтын Орда қарай өтіп деп отыр ғой. Шын метро дұрыс. Қазір мысалы жұмыстар бар ма метромен бара саласында? Құрылыс жұмыстарына дейін жер телімдерін сатып алуды аяқтау керек. Бұл бірнеше күнде біте салатын іс емес. Сондықтан бағалау компаниясы жер телімін, үйлерді сатып алуда әр тұрғымен жекелей жұмыс істеп жатыр. Ол жерде 92 жер телімі бар. Оның 31 жер телімін уже қазіргі таңда сатып алдық. 21 телім сатып алу жұмыстары қазір жүргізіліп жатыр. Қалған жер телімдер бойынша қазіргі таңда жұмыстар жүргізіліп жатыр. Нарықтық баға бергендіктен қазір келісіп сол біз жұмысты осы ағымдағы жылдың аяғына шейін бітіруге тырысамыз. Жоспар ойдағыдай орындалса, Қалқаман бекетінің құрылысы алдағы жыл басталып 2025 жылы пайдалануға беріледі. Сол кезде метроны пайдаланатын жолаушылар саны тәулігіне 100 мыңға жетеді. Әрі қарай тағы 3 бекет салу жоспарланған. Оның біреуі Наурызбай ауданының әкімдігі жанында болса, екіншісі Алатауы мен Төле би көшелерінің қиылысында және үшінші бекет Барлық базарында болады. Осылайша жерасты жолының ұзындығы тағы 5 шақырымға ұзарады. Аршын Кемелжан, Сержан Жұмабаев, Радик Жакупов, хабар 24, Алматыдан.